Қайырлы күн достар, бүгін сіздерге қызылшадан керемет салаттың рецептісін ұсынамын. Жасалуы оңай, дәрумендерге өте бай салат. Ол үшін бізге қызылша, алма, грек жаңғағы және құрма, лимон шырыны қажет болады. Құрманың орнына изюм пайдалансаңыздар да болады. Алдымен осындай теркімізден қызылшамызды өткізіп аламыз. Марковчаға арналған теркі жақсы негізінде, салатыңыз әдемі көрінуі үшін. Грек жаңғағын ұсақтап тураймыз. Өте ұсақ қылып турасаңыздар, жеген кезде кедергі келтірмейді. Өте ұсақтап турап алып қосатын боламыз. Содан кейін құрмамыздың сүйегін ажыратып, ұсақтап турайтын боламыз. Негізінде көбінесе изюм қосылады бұл салатқа, бірақ та құрма қоссаңыздар, дәмі өте ерекше болып шығады. Жасап көруге кеңес беремін. Ендігі кезекте алмамызды сүйегінен ажыратып, жұп-жұқа етіп турап, оны ұзынша күйде қайта турап аламыз, дәл видеода көрсетілгендей етіп. Ендігі кезекте біраз қасық лимон шырынын толтырмай қосып, аздаған тұзымызды салып, барлығын біркелкі араластырамыз. Осы сәтте біраз қасықты толтырмай, сұйық май құйып жіберсеңіздер, дәмі өте ерекше болып шығады салаттың. Жасалу жолы оңай әрі тез дайындалатын салат. Әсіресе көктем мезгілінде ауызашарда осы салатты жасап ұсынсаңыздар, өте сіңімді әрі дәрумендерге бай салат түрі болып саналады. Сондықтан жасап көруге кеңес беремін. Достар, қызылшадан қандай салат түрін ұнатасыз және жасағанымды қалайсыз? Пікір бөліміне қалдырып кетсеңіздер, келесі бейнебаянда жасап шығаратын боламын. Егер менің арнам сіздерге ұнап жатырса, тіркелуді және пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Замира.